саламатсыз ба, менің атам жолдас Рустам, мен врач репродуктолог. Жаңағы жас жұбайлар қанша уақыттан кейін жаңағы бала көтермеген жағдайда дәрігерге қаралу керек? Жаңағы бедеу екендігіне қанша уақыттан кейін көз жеткізеді? Тұрмысқа шыққаннан кейін бір жылдың ішінде жүктілік болмаса, бедеулік диагноз қойылады. Бір жылдың ішінде көтермесе жүктілік болмаса. Әйелдерде көтермейтін себеп көп. Ең жиі көтермейтін себеп әйел жақтан, ол жатырдың түтігі бітірсе, көтер алмайды. Екінші көтермейтін себеп гормондарда проблема болса, үшінші көтермейтін себеп жатыр, төртінші көтермейтін себеп генетика. Еркекте көтермейтін себеп тек қана екі себеп болады. Бірінші ол спермограмманың нәтижесі төмен болса, екінші себеп генетический себеп. Енді осы себептерді анықтауда жай бедеулікті емдеуде қандай мамандардың кеңесіне жүгінген жөн? Әйелдер гинеколог-репродуктологқа барсын, ер адамдар андролог-урологқа барсын. Бір жылдың ішінде жүктілік болмаса, уже көру керек қандай себеп бар, себебін білсе, онда көмек береді. Қанша уақыт кетеді бедеулікті емдеуге? Ол примерно бір ай алады. Стимуляция месячный басталған күнен басталады, циклдың 13-14 күндерде пункция болады, әйелдерден яйцеклетка аламыз, сол күнде еркек сперма тапсырады, бірге қосамыз. Қосылғанмен яйцеклетка сперматозоидпен эмбрион. Сонда эмбриондар 5 күн өсіреміз, и жақсы эмбрионды или жатырға саламыз, или немесе оны қатырамыз болашаққа. Сондай 5 күндік эмбрионды қатырмай генетический ауруға тексеруге болады.